Assalomu alaykum hurmatli o'qirmonlar. Osi 5-42 kuni 2022 yil biz Turkiston oblasining Turkiston qalasiga qo'g'amdiq baqlov maqsadida avtodromga borgan bo'ladimiz. Ol bizning ko'rilmandarimizning yozuvina baylanishdi. Ya'ni shag'im ko'p keldi. Osinda yerda zangsiz 2000 tenge oladi bizdan. Soning zangligin va zangsizligin kelib tushirularingizni so'ranamiz degan ko'rilmandarning aytuvi bo'yicha borgan bo'ladimiz. Alayda biz 5-42 kuni barsak, haqiqatında bağanağday zansız hareketler oran alğan eken, onu YouTube'a jüptedik. Kibir kölük kuralları zanga saykes emes siyaqtı, menin oyimşa. Ol kölük kuralın baskaruğa tıyım salınatın jol jürsü qaydasında körsetilgen. Bizdin oyimşa biraz zansızlıktar köründü bizge. Kinin sol jerden şıkıp ketip, bağanağ ADGS deyimiz o, agentsi, Kazakstan Respublikası Memlekettik Kizmet İster Agenttigi. Döngelek stol kurgan bolatımız başlarımın. Ya, döngülük stol kuru barısında başlarına köp nerseni айттық болған нәрсені және YouTube-ға жүктейтін болдық. Сөйтіп олар күте тұрыңдар деді. Бізге уақыт беріңдер деді. Бүгін 1 ай болды. 1 айдан бері ешкім жауап жоқ. Осыған қатысты біз бүгін YouTube желісіне жүктейміз. ADGS-те бағана не мәселе сөйлесілген, не нәрсе көтерілген жүктейтін боламыз. Көріп тамашаласаңыздар болады. İle bunu tutmadın mı? Gurttu ya? Gurttu ya? Gurttan bastırdı mı? Ya. Kim etti? Tırık mıydı? 17 miydi? 5 yıl oldu. Biraz mı kaldı ya? 17 miydi? Hazır, boş usluğa mıyım ben ya? Kaçıkladı. Kaşan avtodrom bulur. Su avtodrom meselesi. Kadı aynı olsun. Şimdi Zanağa say, standartta say деген сияқты. Сол бойынша видеоға түсіруге келіп тұрмын сіздер. Сіздер агентство енді как контролирующий орган не істеп жатсыздар? Осы уақытқа дейін. Түркістан енді облысының центр болып алып берді. Қанша? 3 жыл болды ма? 4 жыл болды ма? 4 жыл болды. Сол не дейсіздер енді? ADGS дейді. Так, кабинет бір нәрсе бар ма? Бір жерде отырып сөйлесіп. Қайда отырып тұрып сөйлесіп. Жоққа неге бар еді? Азаматтар салды. Сөйле. Отырыңыз, айтады ғой. Серік кеше спецсон материалдары бар. Спецсонға қатысты кеше материалдары бар. Ол кеше ана облыс әкімі барғандардың бәрі бар ғой. Мен сол бір ауыз айтып түсіндіріп көрсеңіз, халық сізден сұрап отыр. Рүстем, ауыл. Сіздер өзіңіз телевидениеге шықпайсыздар, айтпайсыздар, түсіндірмейсіздер. Жоқ, ол жерде услугодательдер бар. Олар заңды шығуы керек қой. Они говорят, мы против своего голоса не можем выйти. Нам что дали, мы этим недовольствуемся. То, қазір, ол сәкімі, негізі ана ескі зданиенің көшірілді жаңасына. Вот. Сарыағаштан ашылды. Қазір материалдар бар, үйге ұсынған. Е, сол туралы тұр. Қысқа қайда еді? Қазір азаматтар қабылдайды кабинетте. Бастық болса дұрыс еді. Жоқ, бірекін келмейінше. Департамент басшысы керек па, әлде басқарма басшысы бола бере ма? Негізі басшысы болған тұрсын да департамент негізі бұны мен айтып шығайын иә бір ауыз айтып шықсаңыз просто осы келді сұрақтары бар екен мен қабылдай берейін ба дедім иә
Сөйтсем, қабылдай бер деді. Жаңа сайт сол осыңызда вопростар бар еді. Енді кіріп айтып шығыңыз. Өзіңіз. Осы жерде. Birinci ham sayt. Benim isim Arman Alpısov bulam. Özüm zanger. Pensiyonda bulam. Общественник дейді ғой. Иә. Әлмұхаммед әріптесім Асхат Әлмұхаммед. Асхат Балқыбаев, Аско деп танымал. Оған білсеңіз Асхат. Асхат? Асхат Балқыбаев. Сіз кім дедіңіз? Әлмұхаммед. Әлмұхаммед, да? Жақсы. Сіз менің аты жөнім Өркен Байтханұлы Балажанов, осы департамент басшысымын. Енді сіздердің сұрақтарыңыз бойынша. Департамент қалай? Қазақстан Республикасының мемлекет қызмет істері агенттігінің Түркістан облысы бойынша департаменті. Бізде мынандай мәселе болып тұр. Халықтың уәжімі келіп тұр. Иә. Ең біріншіден госуслуга деген бар. Получение водительских прав. Иә. Жүргізушілік куәлігі. Сол Шымкентте нагрузка қатты болып отыр. Алдында да Астанадан басшылықтар да келген. Сол жерде бізді шешкен алар. Практический часть Түркістанда да өтеді деген. Иә, иә. Комиссионный болып. Иә, иә. Бүгін барып енді закон о госуслугах деген бар. 29-шы бапқа сәйкес мониторинг жүргізіліп, қалай болып отыр екен, халыққа қалай оның қызмет көрсетіп отқанын барсақ, комиссия жоқ. Сағат 10-ға дейін тостық. 102-ге звондады, 14-14-ке де звондады. Көп мына жерде комиссия. Адам деген топырлақ тұр, 50 шақты адам, 60 шақты адам. Зор іздеп қалдық. Полиция шақырғаны кейін келді. Сағат неше деген? 10:05-те келді. Арыз жазып кеттік. Полицияға сол бойынша дисциплинарды қозғатылды. Тексеріңіздер. Одан кейін бөлек бір тұлға 2000 теңгеден ақша алып жатыр. Енді ол мәселелер бойынша жаңа сіз айтып отырғанда, әрине олардың белгіленген уақытта тиісті жұмыстар жүргізбегені үшін полиция департаментіне арыз жазып тұрса, олар өзінің бағасын береді. Ал енді жаңағы біреулер жолдан әлгі ортада делдал қызметін атқарып жүрсе, ол да сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс қимыл агенттігінің осы жерде департаменті бар ғой, Түркістан облысы бойынша. Олар өзінің бағасын береді. Баған. Бұл жерде сыбайлас жемқорлық. Ол жерде негізі былай айтсақ дұрыс болар. Жолына байланысты. Анау адамдар экзамен тапсырады ғой, практикалық. Экзамен тапсырып жатқан кезде, көліктен түскен кезде, сол жерде сразу оны анау кассаға жібереді. Кассы бар ол жерде, бутик кәдімгідей. Ол жерде 2000 теңге төлейді. Біз барып сұрадық, не үшін төлейміз 2000 теңге? Өткенде өтпегенде төлейді, бәрі төлейді. Не бұл десек, мына жер арендаға алынып отыр. Машинаның арендасы, жердегі территорияны тазалау, анау мынау соның ақшасы. Машинаның амортизациясы яғни. Бензин анау мынау дизель жоқ білесіздер дейді қазір. Сау корпус территория дейді. Мына мусор сыртында енді айта алмаймын жатыр. Посмотрите, мы же живем в правовом государстве, правильно? Все должно быть госуслуги соответствие со стандартами, правильно? В стандарте не прописано о том, что услугополучатель должен платить 2000 тенге, 3000 тенге за уборку, за туалет, там же не прописано ничего. Почему деньги взимаются? А вы как АДГС, вы контролирующий орган, вы должны это все выявлять, пресекать такие, где есть коррупционные риски. Екі ауыз сөз айтқанда сіз барып көрдіңіз ба сол жерге? Бардық, біз ашылған бойда. Қандай жолмен бардыңыз? Біз басқарма басшысымен Дархан Сұлтек екеуміз. Қандай жол ол жерде? Жолды көрдіңіз бе? Жол жоқ. Біз ұсынысты айтып кеткенбіз жалпы. Мүмкін болса, мына указательдер қойып қойса депші. Өйткені мына жағы әдемі. Былай біз өзімізді айттық, біз жаңыз асып, сіздің өзіңіздеріңіз адасып бардыңыздар, иә? Сөйтіп біз оларға айттық, осындай енді ол жерде де қаржылық мәселе ғой. Указатель қою керек, онда темірден жасау керек. Талап стандарттарға сай болу керек. Біз оны сіздерге ұсыныс ретінде осыны басшылыққа жеткізсеңіздер, осындай деп айтып кеткенбіз. Өзіміз көрдік оны. Ішіне кіріп көрдіңіз ба? Ішіне кірдік, адамдар қабылдап жатыр. Неге жұмыс режим жазылмаған?
машиналарын көрдік. Олар жаңадан ашылған кезде бар. Ашылды ғой? Енді 15 күн болды ғой қазір. Әлі сол тұр. Әлі сондай жағдай болса, одан кейін не таңбаласы жоқ, не бағдаршам істемейді. Мына сіздердің бар ғой. Сіздердің қазір айтып атқан өздеріңіз бойынша, бұл бір жағынан нейдің амалсыз болған нәрсе ғой. Сонда ашылмай, әйтеуір халықты кішкене болса да, халықты әйтеуір мүмкіндігінше қызмет көрсетейік деп шұғыл түрде ұйымдастырды. Борьба с коррупцией, да, есть ведомство антикоррупционной службы, согласен. Но вы как агентство по делам государственной службы, вы же должны же реагировать на, чтобы госуслуга оказывалась так, как прописано. Понимаете? Как правило, да. Просто у меня такой вопрос. Вот, например, Туркестан, это областной центр, Балабир, Госуслуга, Денеги, сонда, Карамаган. Бұл мәселе, қаралып жатыр. 2020 жылда департамент осы мәселені көтеріп, жаңағы егер мынау цондардың ашылу мәселесі жаңағы мамандандырылған қиындық туғызған жағдайда ондай болса, қазірше осындай комиссиялық жолмен де беру керек азаматтарға деген. Сөйтіп арнайы, сөйтіп ол 2020-да біраз уақыт көрсетілді, хаттың негізінде біраз бастап көрсете бастаған олар сол кезде. Осы уақытқа дейін, бүгінгі уақытқа дейін неге автодром әлі жоқ? Не бюджетке заявка жасалмаған? Ол оған жауап беретін жаңағы азаматтарға арналған үкімет корпорация бар ғой. Мейлі, біз олардан да сұраймыз. Олардан да толқы жоқ, олардан толқы жоқ, содан кейін сіздерге келіп отырмыз да. Вы же контролирующий орган. Біз олардың жоқ, госуслуга болғанда біз ол жерге неге салмадың деп. Вы же понимаете, что госуслуга по принципу одного окна в одном месте все это должно быть. Время определенное там есть. Знаете время, сколько по стандарту? Казыр на солдат, да? По стандарту сколько времени, знаете? Не бойнша она хватит. Выдача получения водительских прав. Стандарт бойнша бір сағат, бір сағат, бір сағат. 120 минут, то есть 2 сағат. Мен тапсырма, неден мен тапсырма қарайды ғой. Уақыт. Неде жазылған ғой, 800. Просто, почему именно к вам пришли? А в госкорпорации толку нету, понимаете? Олар қазір айтады, бюджет жоқ, ақша жоқ. Бір мәселе айтып кетсем, бізге берген нәрсе осы деп болды. Бізде 2020-да реагировать еттік. Полиция департаментіне ол кезде Дәлбек пе еді, Қайрат. Ол кезде хат жазылып, 868-ке сәйкес оны үйірі жазған ғой. Егер облыс орталығында мамандандырылған автодром болмаған жағдайда комиссия құру арқылы қабылдауға болады деген мәселесі бар правилада. Да, проблем дұрыс. Енді бізде облыста болмағаннан кейін облыс тұрғындары кінәлі емес қой автодром жоқ екеніне. Енді бір выход табылды комиссияны қарап, комиссия құрылып полиция департаментімен. Бізде 2020-дан кто входит в состав? Бұл соңғысы алдыңғысын алу керек. Өзгертілді ма? Бұл алдыңғыс 2020-да құрылды. 21-дің жаңылыспасам ноябрьге дейін қабылдап келді комиссияны. Бірақ центральный нау жаңа азаматтарға үкімет коррупционный риск бар деп өздері анықтап тоқтатылсын деген письмос бар олардың. Сөйтіп ол мәселені олар тоқтатып болған. Нелерді міне первый заместитель председателя правления С. Абдилдин хат жазып тоқтатыңдар деп. Риск бар. Сөйтіп 2021-де сөз жазылған ноябрь жаңылыспасам былтыр тоқтайды. Сөйтіп тоқтағаннан кейін азаматтар қайтадан Шымкентте шоғырлана бастайды. Кеше Шымкентте бәріміз көрдік қой соцсетте, инстаграмда неде түнімен очередьте тұрады, түнімен не алады дегеннен кейін тиісті науының жаңағы орталық аппаратынан келіп оларға қайтадан комиссион беру мәселесін қарастырып кешегі облыстың жаңағы полиция департаментінің бастығының приказымен 1 қазанға дейін қабылдау срогы белгілеп қойған. 1 қазанға дейін комиссионды қабылдау деп приказ шығарып кешегіні ашты уақытша облыс орталығында. Басқа жерде аша алмайды, себебі жерде 868-де облыс орталығында деп көрсетілген. Түркістанда біз әзір временно ашты аяқтағы нагрузканы азайту мақсатында қазір Түркістан қабылдап жатыр. Ашылған күні біз бардық. Дұрыс, жаңа сіздер көргендей мәселені бізде көрдік. Ескертті жаңағы топырақ жол не олай бізге 1 қазанға дейін уақыт берді. 1 қазанда Түркістанда қазір жаңа мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы кіре берісті анау
Автобус жүрдү, бирок алдында жер бар. Жаңы зданиянын негизинин жери бар. Сол жерди берүүгө ол дайын, бирок ал жерде мурунку жердин негизи менен сал доолу маселе болуп тур. Бирок алар келисип, шешип, автовокзалдын негизи ол жер алды деген бизге акпарат берди. Сайкесинче, азыр Туркстан каласы акимдиги Куротбай сол жерди, кошумча жерди 1-2 гектарга жеткизүү үчүн жана асфальттанган жер озеленениядан заңдуулугу бар деп азыр карап асфальттап берип 1-2 гектарга толтуруп асфальттап бергенден кийин биздин облуска областной наон маалыматына сәйкес бизде автодромго кажетти курулгулар акелип койгон болбуз. Автодромду кандай дейт? Айтып алайын. Частный компания ма? Жок. Автодромду азыр булай болуп атат. Бизде мамандандырылган халкка кызмет көрсөтүү орталыгына арнайы өздөрүнүн имараты жок. Арнайы өздөрүнүн балансы ушундай. Кадим 162-нчи баптын 27-нчи статьясына коюсуп койгас, примерно айтып берип атасыз. Э, жок болсо, ушундай жерлерди алууга болот деп коюпту мен мына жерде. Тек гана 3 калада, немесе облус орталыгында, облус орталыгы Түркістан қаласы. Кеттик, комиссия составляет ким-ким болот ичинде? Ичинде общественниктер болу керек. Каз нақты айта алмайм, жаңа полициянын өкүлү болу керек. Бизде курулган боюнча полициядан бар, наодан бар, одан кийин жаңа автодромдун неси бар го, сөз жалдап аткан. Зам. Согусу отуруп комиссион. Бирок биз оону араласа албайбыз. Бизди кошуктулар келип, биз бара албайбыз, өткөн мүддөлөр кактысы болот. Себеби биз оону кызмет натыйжеси текшеребиз го. Комиссиянын ичинде отурбаса калай болот? Эртең биз оган сапасына баа бере албай калабыз, өзүн сонун ичинде отуруп комиссия деп койсок. Жөө 862-де жазылган го, ким? Я, кимдер болу керек? Сол азаматтардан энди курган, курмаган боюнча аны полиция өздөрү соган сайкестендирип курган чыгар. А энди полиция болмайт кээбир кезде. Мисалы биз жума күнү түстөн кийин сол жерде болдук, эч ким жок. Эч ким жок. Азаматтар да жок, саат 4-тө бардым мен, шыны керекше, эч ким жок. Ворота ачык тур, эсик ачык тур машиналардын, айналары ачык тур, терезелери кілт ичинде тур. Энди ал анау жеке сектор болду, көрдүңүз бе? Жеке сектор ошол жерде ашып шашып тастап берген жооп берет. Оның жаңа қауіпсіздігіне, жаңа көліктердің бәрі. Мемлекет арқылы алып отқан жерде. Простой пример, бір нәрсеге қайта. Жоқ, арке бір нәрсе айтып жіберейінші. Бір нәрсе. Сол көлік құрал ашық тұр ғой. Бір кісі кірді де, моторын ұрлап кетті, аккумуляторын ұрлап кетті. Бүгін от алмай тұр көліктер. Например, ұрлап кетті делік. Адамдар келді сағат 9-да, 10-нан 5-нче өтті, әлі қабылдамай жатыр. Көліктер не состояние? Жоқ, состояниесі жоқ. Оталдыра алмай жатыр. Кім кінәлі оған? Халық не үшін жиналып тұр? Біреудің екі қабат ана ішінде. Біреу баласын тастап кеткен, шыңғырып отыр ана жерде 100 адам тұр. Екі қабатты үш әйел. Біз келгеннен кейін уже анау жаңағы Мейрамбек Бақытжан келді, бастығы уже қолға алып отырды да. Біз келгеннен кейін 2 минут, 3 минут өтіп алып отыр. Ана адамдар таң қалады. Екі азында әбетке дейін өте алмаймыз дейді. Әбеттен кейін келеміз дейді, беретін береміз, өтіп отырмыз дейді. Ол жайлы бізде уже материалдар бар да. Не істейміз? Не сұмдық бұл? Енді бұл жерде қаржы жаңағы ұсынған беру үшін қаржы алып отыр ғой жаңағы заңсыз что енді оны сыбайлас жемқорлыққа қарсы істемеу агенттігі бар тікелей соған айналысатын соған бір арыз түсіріп па тиісті несін беру үшін жоқ міне қараңыздар біздер былай келейік та түсіндірейік не үшін сіздерге келгендеріміз сіздер как контролирующий орган болғаннан кейін то есть соңынан ешқандай әрекет шықпайды олар өйткені айтады бізге берген осы бізге істеңдер деді біз істеп жатырмыз дейді болды мен не істейміз дейді біз басшыларға шығамыз ба дейді то есть есть соответствующий орган да пусть они отвечают дейді бізге берген осы дейді олардың отмазкасы сол за качество предоставления госуслуг вы отвечаете либо нет жоқ мы отвечаем біз жауап береміз сапасына бірақ енді қазір енді жағдай болғаннан кейін сондай жағдайда анау өгізді өлтірмей әйтеуір мүмкіндігінше халыққа қызмет көрсетуді жасап жатыр ғой ол жерде ал енді ол жерде жаңағы айтқан нақты заң бұзушылықтар болатын болса жаңағы оған егер біз мемлекеттік қызмет көрсету сапасына байланысты егер бұзушылықтар анықталса оған біз тиісті шешімдер қабылдап нәтижесі бойынша жоқ оны шешімдер қабылдау үшін сіздер барып қадағалау керексіздер ғой бағалау керексіздер например мына жерде мынандай нарушение болып жатыр мына жерде мына нәрсе нарушение болып жатыр емтихан комиссиясының құрамына емтихан тапсыратын топты дайындауды жүзеге асырған оқытушыны немесе автомобиль жүргізуші бойынша өндірістік оқыту шеберін енгізуге жол берілмейді дейді бағанағы сол ішіндегі адамдар отырып қасында отырып үйретіп айтып отыр и тем более заңда прямой жазып қойған что олар не могут кіре алмайды ішіне деп жатыр да комиссияның составына кіре алмайды дейді олар бәрі жүр пост міне бәрі автошколаның адамдары міне риск
мынадан жетип артып отыр. Ашин нарушение. Я соны кашан кадыр? Не кашанга дейин биз келу керекпиз, не болу керекпиз уже. Неше күн болду? 15 күн болду соң. Жаңа айтылган сиздер айтылган ажилер бар ғой. Олар бойынша біз құзыреттілігіне сәйкес беретін жерге, жіберетін жерге жібереді. Жаңа антикорға байланысты осындай осындай. Бірақ оның да артында дәлелді бір нелер болу керек. Жаңа сіздер айтып отырсыз ғой, дәлелдеріңіз бар. Видеоларыңыз, дәлелдеріңізді соларды ұсыну керек сіздер. Ал енді бірақ хаттамаға сәйкес біз шешімдерді жаңа жіберіп жібереміз. Ол мысалда коррупционный емес. Даже біздер мынау просто стандарттың өзін бұзылып жатқаны сол жерде көрініп отыр. Біріншіден сол жерде камераны алып көрсеңіздер, адамдар қанша сағат сол жерде күтіп жүргенін көрінеді. Болмаса өздеріңіз адамдарыңыз қойып қойыңыздар сол жерге. Пусть отсын. Чисто отсын ол. Білмей қаяқтан келген. И анализируйте етсін. Бір адам қанша сағатта алып кетіп отыр ана жердің решениесін. Сразу көресіздер. Екіншісі. Не деген сұмдық сағат составқа қойып отыр. Қонып отыр алдында. Мен қазір сұрақ қойдым ғой. Қашан келдім десе 4-те келдім дейді. Толь Қызылордадан толь. Қызылордадан 3 күн болып жүргенім деді. 3 күн болып дейді жүргенім дейді. Әлі очеркім келмей отыр дейді. Давайте онда мындай нәрсе талап етейік. Теория қай жерде өтті, практиканы сол жерде өтетін болсын. Скупление болмасын. Сол кезде Шымкентке нагрузка болмайды райондардан келіп. Әркім өзінің адамын өткереді. Түркістанға келген орын бар. Кеше соның бастығы кім еді? 231 адам Қызылордадан. Бауыржан ба? 101 бәле адам. Ақтөбеден келіп өткен Түркістаннан 3 адам өткен. Бауыржан, 3 адам өткен. Не деген сұмдық бұл? Оларға да қиын болады. Қиын негізі. Басқа Түркістаннан алатын адам мына бүкіл отыр. Біреу отыр, емізулі баласы бар да. Мен дейді, оннан бері отырмын дейді. Уже сағат 6 болып отыр. Жабамыз. Қайдан кетті? Түркістаннан. Мен жалпы сұрамадым. Жалпы мен өзім немді алмай отырмын. Шет жақтардан көп келіп жатыр деп отыр да. Әркім әртүрлі айтып отыр ол жерде. Жоқ, ойға қарап қазір біртіндеп өтейік те, бірінші автодромды бітірейік. Біз қазір өтіп кеттік Таня қазір секіріп отырмыз. Мынау арендовать етіп отыр ғой кәсіпкердің. Аха. Кәсіпкердің несі бойынша қазір бүйтін проблема. Егер жаңағы табылса, негізі срок оларда 1 октябрь. 1 октябрьде мына комиссияның да срогы 1 октябрь. 1 октябрьден кейін автоматически тоқтайды. Олар қаласа да қаламаса да. 1 октябрь қақтан ашайын деп отырсыздар. Түркістан. Именно. Ашайын деп отырған жоқпыз. Азаматтарға үкімет ашайын деп жатыр. Қазір берген олардың бізге берген ақпаратына сәйкес осы қара неге дейін? Жоқ, просто мынаны тоқтату керек, потому что қарасын, мына жерде ше жүргізуші куәлікті. Негізі мен ойымша тоқтату керек. Потому что неше күн қалды? 20-25 күн қалды да. Не таңбалау сызық жоқ, не белгі жоқ, не бағдаршам сізге. Қалай жүргізуші куәлік алып отыр? Ол адам ертең көшеге қалай шығады? Енді өзіңіз қарап жояды ғой. Сіз енді өзіңіз қараңыз. Жаңа өзіңіз ғана айтып отырсыз. Бір жағынан екі жағы бар мәселен, иә? Бір жағынан сіз айтып отырсыз, халыққа обал. Қиын. Ол Түркістан Шымкентке барып, сол жерде қызмет алу үшін Шымкентте жүр. Апталап таңертеңнен кешке дейін. Енді осындай жағдайда мүмкіндігінше комиссиямен сол жерге отырып, жаңа жерде азаматтарға мынау соң ашылғанға дейін өстіп қызмет көрсетейік деген мақсатта жасалған дүние ғой. Ашылсын, істелсін, бірақ тәртіпке салу керек. Талап стандарттарға сай болу керек. Удостоверение, удостоверение личности ше бүйтіп пачкамен жинап қойған. Пачкамен. Бірінші міне де приказ бар, полиция департаментінің. Бірінші қазанда тоқтайды. Мына жер уже адам бармайды. Себебі мына приказ күшін жоқ. Біз солай шыққан ғой. Бірінші қазанға дейін неге шығарды деп біз сұрақ қойдық. Сол кезде бірінші қазанға дейін мынау мына жақтан береді. Береміз деп солай жоспарлап асфальттап беремін деп жаңағы жер аренда беріп жатқан кәсіпкер. Асфальттаса біздің облыста азаматтарға үкіметтің мәліметіне сәйкес тиісті жаңағы құрал жабдықтар керек қой. Жаңағы нені оқитын полосаны оқитын датчиктерін бәрі әкеліп қойған. Сол солай болса жақсы да. 25 күн қалды қазір ол ненің бітуіне да. Оны қазір кім контроль жасап отыр мысалы? Біз өткенде енді осы мәселе бойынша 27-сіне барды. Иә, бұл бойынша мынау корпорацияның басшылығы да өздері бақылауын ұстап отыр. Мына орталықтан алып өздеріңіз айтып отырсыз, келіп келді, көрді, осы жерде орынбасар президент. Шымкентке келді, Шымкентке барып анализ жасады, бізге келді. Содан кейін барып. Кім келген? Зампред. Мухаммед Қали ма? Мухаммед Жанбас. Апреттен не деген ма? Иә, Шымкентте келіп біраз. Одан кейін жаңағы бұл бойынша біз енді өзімізде жұмыс тәртібінде облыс әкімдігіне кіріп шықтық. Ол бойынша да сізде енді олардың тікелей құзырына кірмейді әрине облыс әкімдігінің. Тек олар сонда да ел болғаннан кейін Түркістанның халқына болысу керек қой қалай дегенде. Сол үшін олар сол біз енді корпорацияның жасалу керек болса да
Biz ana tez-tez жаңағында жер ұйымдастыруға біз бақылауымыз қалайды деп олар облысының жағынан ондай да айтып жатыр. Міне осындай мәселелер қазір жұмыстар жүргізіліп жатыр жалпы. Енді жаңағы айтып отырсаң ба сіздер жаңағы сапаға байланысты осындай біраз мәселелер бар деп. Ол бойынша біз тиісті ұсыныстарымызды тағы да кіргізейік. Енді ажанда 25 күн қалды ғой. Дегенмен де 25 күннің ішінде алған сияқты кішкене қызмет көрсетсін. Ал енді қазіргі мәселе бойынша біз хаттама толтырамыз. Хаттаманың қорытындысына сәйкес нақты құзыретіне байланысты осындай хаттаманың шешіміне сәйкес мәселелерді қарау үшін деп біз өздеріміз жолдаймыз. Ал енді бос услуга негізі ол өзін төлейтін уәжібі несі ақшасы бар да, бос пошлина. Иә, иә. А ол жерде жаңағы 2000 теңге. Бұл мәселен де ол қарау. Туалет деген, в общем, страшно, кірсең опасно, шықпай аласың ана жерде. Мен ана кісіге сұрақ қойып отырмын да, не үшін аласың 2000 теңгеден дедім да. Бар ма согласование дедім да. Негізі мемлекет тегін қойып қойған бұның нәрсесін. Мемлекеттік баж төлейміз болды. Шымкенттен төлеп келген бала бар. Очеркім келмей жатыр дейді. Ол айтқан 6 айға дейін жарамды деген 3853 теңге төлеген ғой Шымкентте. Мына жерге көрсе ол қабылдамаймын дейді оны. Бұл мен қалтама түспейді дейді, наглайды. Потому что мен ана солярка құям, бензин құям, ақауларын қараймын дейді. Қайсы машинаның ақауы жоқ? Жүр көрсетші дедім да. Opel жарамайды, Largus жарамайды, Gazelle жарамайды. Қалай беріп қойсың? Осы ма ақауын сен істеп отырған дейді. Әшейін қалтаңа басып отырсың ғой ақшаны десем. Тұрды да кетіп қалды. Полицияға үстінен арыз жаздық оның үстінен. Оны түсініктеме алуға шақырды. Қазір 1 минутте де тұрып кетіп қалды. Таппай қалдық іздеп жүрміз. Полиция айтады мен кете берейін. Болды өзім әйтеуір тауып аламын дейді. Өттір дедім мен тауып беремін қазір деп. Сыртта жүріп тауып алдым. Полицияны шақырдым та. Мынаны ал бар деді. Ұрысып кеттік қазір видеоға түсіріп оларды. Қолымнан ұстап ішке қарай жетектеп кіріп кетті. Не үшін блогерлер келіп ұстап беру керек? Не үшін блогерлер келіп тәртіп салып беру керек? Полициялар да қадағалайды. Құқықтарыңыз бар ғой. Құзыреттеріңіз кіреді. Контрол жоқ. Жақсы. Біз енді шын жаңа айтып отырмын ғой, біз өзіміз кеше алдыңғы күн тағы бізде қызметкерлер жібердік. Бар көрсетуге. Жұма күні бар көрсетуге. Нешеде бардыңдар? Қаншада бардың? Түсте обедке дейін бар. Түске дейін бар. Мен сағат 4-тен келгенде ешкім жоқ қой. Оны біз алдында оны да сұрадық. Сіздер қаншаға дейін, соңғы клиент қаншаға дейін келгенге дейін қалайсыздар? Олар айтып отыр. Соңғы клиентке дейін қараймыз, бірақ 4-тен кейін бізде адамдар болмайды деп сол кезде айтқан. Негізі 4-ке дейін адамдардың бәрін қабылдап үлгереміз деп сөйтіп айтқан. Күніне 150-200-300 адамға дейін келген деп бізге айтқан берген ақпарат сол. Или соған шектеу беру керек па? Жоқ, ана бардак өтіп жатыр. Бардак өтіп жатыр. Егер сол мысалға өткен адамның количествосын сол жұмыс істеген уақытына бөлетін болсақ, адам қанша уақытта экзамен тапсырып кетіп жатқанын белгілі болады. То есть адам сонша уақытта экзамен тапсырып кете ала ма деген сұрақ туындайды. То есть коррупционный составляющая элементарно вычислить тауып алуға болады сол жерде, дұрыс па? Жоқ, жаңағы ақша беріп алып жатырмын деп көрермендер не алып жатыр дедіңіз ғой. Соның аясында өз жаңағы сыбайласшыма қарсы іскімел анализ жасап шығарып алатын шығар. Осы жерде егер табамын деген адам болса табады ғой. Для этого не надо быть каким-то суперследователем. Парамен қамалыпты деген болайын деп тұр ғой, короче. Бұл жерде элементарно біздердің көрген нәрсемізден көп нәрсені анықтап жатырмыз. Ол жерде специалистер болса, олар одан да көп, өйткені олар видеокамераға да доступ ала алады, өздерінің адамдарын да жібере алады и так далее. Это у них специализированный орган солар. Просто біз сіздерден сұрап жатқанымыз, то что сіздер контролирующий орган болғаннан кейін качествосын контроль жасаңыздар, потому что качество ноль. Адам деген біріншіден ол жерге барып жатқан адам жүргізуші куәлігі жоқ адам. Ол жерге жету үшін немен жетеді? Енді сіздердің айтқан сөздеріңіздің бәрін былай түсініп отырмын. Жалпы сапа деп отырсыз ғой. Олар жаңа жоқтан бар жасап жатқаннан кейін, осы айнасы бір айға сондай бергеннен кейін, оның бәрін, сапаның бәрін қамтамасыз етіп, жаңа сызықтары жоқ, басқа да басқа мәселелерді айтып жатырсыз ғой жаңағы. Дәретхананың іші лас деп жатырсыз. Өздерінің күшімен сондай жұмыс істеп жатыр ғой енді. Бұл жерде ол да бір қаржылық шығындарды талап етеді ғой жаңағы. Кім бере қояды деген мәселе тұр. Онда сондықтан олар мүмкіндігінше жаңағындай жұмысты халыққа мүмкіндігінше қызмет көрсету үшін жасап жатыр ғой енді. Ал енді анандай мәселелерді жаңа сіз айтып отырған сапа дегенге қатысты иә, біз ол бойынша тағы да өзіміз барып көреміз, тағы да сөйлесеміз, тиісті ұсыныстарымызды айтамыз. Енді мына қараңыздар, просто сіздің енді өздеріңіз сияқты блогерлер барып қадағалауында бір жағынан общественный тәртіпте дұрыс. Қараңыз, мен простой пример айтып отырмын. Жаңадан отырған көлік құралына отырғызған, отырылған жүргізуші ең бірінші ол сол
мынау қағидат бар ғой, көлік құралы қауіпті қаруға жатқарылады. Қауіпті, өте қауіпті, потому что жолға шыққан кезде ол тек жауапкершілігі бар адам ғана басқарады. Енді жауапкершілігі бар адам көлік құралының ақауын қарап шығу керек қой. Оны жүргізіп жатырған адам ақауын қарап шығу керек. Болттары жоқ балонның. Зимний балон жазда тормоз ұстамайды. Зимний балон тұр. Брызговик жоқ. Анау лишак ашық тұр, жабылмайды. Ол өте қауіпті, біреу темек тастап жіберуі мүмкін. Неге оны кім жіберген, кім қабылдап отыр? Анау жаңа мир подполковник заңды білмей ма? Қадағалаңдар, айналайын. Бұл жерде былай ғой. Сонда қазір жан машып отырған айтып жеткере аласың ба? Бір машина емес, үш машинада жарамсыз. Сол жерде жүріп тұрған үш машинада. Неге ол қалаға шығады ол машина? Қалаға шықты, например, задний двигатель сынып келді делік. Задний двигатель жоқ ананың. Ол адам қалай басқарады? Артқа басқару үшін задний двигательге қарау керек. Жоқ қой? Неге қарайды? Қанша бюджет қалап отырса қызық болып отыр да маған. Бюджет қанша бөлініп отыр? Қалаға келеді, ақау тауып келеді. Бюджет бөлінген ба? Оған олар бюджет автодром несіне ба? Құзыретін олар туралы бюджет бойынша. Жеке кәсіпкермен договор арқылы алып отыр. Жоқ, дұрыс қой, бірақ бюджет бөлінген ғой. Дұрыс. Автодром ба? Мынау өз бөліп, келісімшарт арқылы жалдау. Не, разницы нет, как они там этот арендуют там. Разницы жоқ. Жоқ, просто мен жаңа айтып отқаным сапалы қызметті. То есть сіз олар қолында бар нәрсені істеп отыр деп отырсыз ғой. Мынау енді жаңа 90-шы жылдар есіме түсіп кетті да ол жерде. То есть ол кезде бюджет жоқ, ақша жоқ. Делайте как хотите, но что-то сделайте. Но сейчас ондай заман емес қой. Ақша бар, Құдайға шүкір. Қазақстан дамып жатыр. Енді өзіңіз ойлаңыз, енді бір айдан бір ай. Ақша алынып жатыр бюджеттен. Бір айдан кейін ол мәселе мысалға ақтау өзінің қол несін жаңағы өзектілігін жоятын болса, ол жерге тағы да апарып ақшаны салып тастап, ана жеке кәсіпкердің автошколасын. Не-не, дамып бермейді. Жоқ, дұрыс болдым. Бірақ осы нәрсені, осы күн болып туындайын дегенше неғып ойланбады деймін да, бір айға дейін. Бір ай алдым. Например, бір айға алдық, ана жақта мына жақта адам көбейіп кетіп жатыр деген. Гос корпорация асылды. Нешінші жыл ашылды, например? Осы жүргізуші куәлікті нешінші жыл беріп жатыр? Бірінші жыл емес қой? Неге Түркістан облысы құрылғанына 4-5 жыл болып қалды? Неге осы нәрсені дейді? Соны көрдіңіз ба? Біздің де, сіздер айтып отырған сияқты, біздің де белгілі бір дәрежеде өзіміздің құзыретіміз бар, иә? Одан артық асып кеткен, сол орталықтан болғаннан кейін біз жаңа осы мәселе дабылға 2020-да осы мәселені көтергенбіз. Осы облыста бір автодром керек. Арнайы цон керек қой, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы. Деп осы мәселені көтеріп 20 жыл, 20-шы жылдан бері осы айтып келе жатыр. Алдында барып соны айтқаннан кейін барып мына нені мамандандырылған цонға ғимарат ауыстырды. Ол туалет жоқ еще. Ішінде ақылы туалет. Автовокзалға қарайды ол. Неткен? Кешеде түсіп кеттім барып. Халық барып көп шағым облыс әкімімен бірге ашқан. Былай айтқанда енді мүмкіндігіне, құзыретіне сәйкес жұмыстар жүргізіліп жатыр. Не, ол бойынша бұрынғы просто бұл жерде мынандай нәрсе ғой талап. Ақша бөлініп жатыр. Почему сразу не предприняли меры нормальный нәрсені ашуға? Первый. Өйткені 2020-дан бері 22 екі жылда любой жерді гүлдендіруге болады. Тем более Түркістан жаңада соғып жатыр. Мына мына домдардың арасында жерлер қырғын. Любой бетон жол салып кетсе бұл проблема решено. Бірде 2 гектар жерге, как минимум. Дұрыс па? Неужели это никто не мог посчитать? Архитекторлар қаяқта, нелер қаяқта? Или им задание не давалось? Первое. Второе. Ақша бөлініп жатыр. То есть, әрқайсымыз мемлекеттің ақшасына, әрбір тиынына жанымыз ашу керек. Дұрыс. Өйткені ол әрқайсымыздың ақшамыз. Халықтың ақшасы. Сіздер даже айлық алып жатырсыздар, одан налог төлеп жатырсыздар сіздерді. Соның бәрі бюджетке түсіп жатыр. Енді ол бюджеттің ақшасы қазір ана жерге сапасыз жерге бөлініп беріліп жатыр. Бірақ ол рассчитан на нормальное, качественное жерге. Енді вопрос сондай. Почему? Почему я плачу за хорошую услугу, а получаю какой-то мусор? Екіншісі, почему человек Қазақстан Республикасының азаматы шетелге барған кезде керемет нәрселерді көреді, өз еліне келген кезде постоянно қойды. Дұрыс, анау сіздер айтып отырған мәселе бойынша ғой, мына қызмет көрсетудің сапасын көтеруге байланысты. Мына сіздер айтып отырған мәселенің бәрін біз жаңағы осы неге саламыз.
Чем оно рұқсат бергеннен көрген чеше? Ақша бөлім мәселесі. Оны рұқсат бергеннен көр. Лучше күте салу керек еді ғой нормальный ақша. Соны айтып отырмын да. Сәл сабыр қылу керек. Енді сабыр қылу керек еді. Ну, дегенмен де жаңағы мәселе айтып. Бірақ мен ана жерге қалмасын деген бар ма? Қазір айтып отырсыз. Сіздер айтып отырсыздар, қазір 150-200 адам өтеді деп та, соны шектеу жасау керек 40 адам, например. Мына жақта стандарт бойынша қанша адам өтеді екен? Кәдімгі бізде Шымкент қаласында жаңағы. Шымкентте 200 адам деді ғой, 200 адам бар іші есептелген дейді. Арнайы бағанағы камералар бар, ішіне зачеттер бар. Арғымақ ремонтқа түсіп, содан басталып кеткен ғой. Неге достыққа адамдар жиналып. Иә, содан басталып. Мен шығардым соны. Бізде даже Түркістан халқы да нагруз болмаған. Иә. Одан кейін мына Қызылорда болған, біз оны анализ жасап, неден бұл халық көбейіп кетті. Қызылорда да уақытша тоқтаған. Автодром бұзылып, одан кейін арғымақ ремонттамай тұрып. Ремонттамай тұрып, бірінші бір жерді дайындап алу керек қой, ол адамдар қайда кетеді? Например, ремонттамай тұрып бір жер. Любой сатушы адам бір магазин жоқ тұрсайтын болса, бірінші екінші магазин ашып алады, клиентін жоғалтпамау үшін. Тура сол сияқты ғой деймін да бұл. Негізі сіздердің айтып отырған уәждеріңіз мынау мәселе бойынша, енді қоғам белсенді ретінде сіздердің осы жасап отырған жұмыстарыңыз шынында да бір жағынан қолдауға тұрады деп ойлаймын өз тарапымнан. Өйткені барып елдің жағдайын ойлап, кішкене болса да жаңа елдерге бір дұрыс қызмет көрсетілсе екен, осындай деп жатқандарыңызға біз, мен бір жағынан өзім іштей қуанып отырмын. Кеше бізге жаңа көрермендеріміз жазып жатыр, мен 7 жылдан бері басқарамын дейді да. Не ана жерде 4 комбинация істеймін дейді да, өткермеді дейді. Мықты айдайын дейді. Енді ол өзінің уәжі ғой енді. Ол мүмкін өзінің уәжі да. Мен әркім өзінікін күшті деп ойлаймын. Иә. Енді ол өзінің уәжі. Бірақ ана жерде комиссиядан көргенімізде мүмкін сондықтан да көрдіңіз ба, бұл жаңағы сыбайлас жемқорлық тәуекелдері болатын болғаннан кейін осындай субъективті баға беріп кетуі мүмкін да. Сіз мысалға ана жүргізіп жатқан адамды мысалға Рүстемнің жүргізгенін жақсы бақылауыңыз мүмкін, қабылдауыңыз. Мен жаман қабылдауым мүмкін. Жоқ, біз сондай болып кетті үшін де сондай болып кетті үшін оны неткен тоқтатқан. Біз сондай экзаменационный результаттар бойынша байқасаңыздар ешнәрсе айтып отқан жоқпыз. Иә. То есть біз айтқан әріптестеріміздің байланысты айтып отқан. Біз ол енді анау жердегі аздығын айтып отыр ғой. Бұл жер просто көлік құралы өте қауіпті құрал болған себепті. Жақсы. Оның любой кішкентай бір несі зақымы ол адам өміріне алып келеді. Кемінде материалды шығын. Мына жерде екі мыңдай бөлінбесең құлатады. Жаңа мәселе енді бұл жерде мына бригада оқып отырсаң, мәселе жаңа автодром бар ғой, частный. Оны полиция өзі жалдаған екен. Тылды қамтамасыз ету басқармасына жүктелген. Жаңа сайты ақша жалданып жатыр, кетіп жатыр мемлекет. Ол жерге полиция департаменті жауапты. Жаңа солар алған ба? Көлік па? Солар жалдаған ба? Мына приказға сүйенсек. А енді сол приказға сүйеніп мен полицияның бастығына сұрақ қойдым қазір, Мейірбек Бақытжанға. Бақытжан, мына жерде не 2000 теңге алып отырсың? Мен білмеймін, ондай білмеймін дейді. А соның қызметкеріне қоямын. Бағанағы кім? Оспан Серік деген жаңағы сол мектептің несі, замы. Соған сұрақ қоямын, білмейді, ешқайсысы білмейді, бірақ біреу жүр ақша жинап ішінде. Я так понимаю, вот согласно вот этого письма или приказа, получается, полицейскийдің бюджетінен ақша бөлініп. Мен оқып отырмын да, бізге берген ақпарат. Бірінші қазанға дейін комиссионы қабылдансын деп приказ шыққан. Жаңа соның ғимарат бар ғой. Уақытша қабылдап отқан жаңа комиссионы қабылдап отқан береке, Тұран береке. Кезе жауапкершіліктері серіктестігінің ғимаратын олар жалдап отыр. Соны жалдау үшін тылды қамтамасыз ету басқармасы. Қай бюджеттен төлеп отыр? Енді оны келісім шарттары бойынша полиция өзі өзінің тылды қамтамасыз ету басқармасына жүктеген қаржы бөлу мәселесі. Дәке, например, бұйрықта қазір мына договорда екеуінің арасында келісім шартта Тұран береке ғана неғып тұр ғой, Тұран берекенің бірақ машинасы жүріп отыр. Қалғаны басқа машиналар жүр. Енді олардың өздерінің арасында договорды көру керек та. Қара, осыны кете береміз, кіріп кете береміз. Екеуінің договорына біз кіре алмаймыз да. Мысалы, біз оған құқық баға бере алмаймыз. Уәкілет бола алмаймыз. Қазір біз оның договорын бер. Қазір қазіргі жағдай айтып отырмын ғой мен сізге. Халықтан ақша жинап жатыр осы госуслуга бойынша. Былай болсын. Ой, это же не закон. Сіздердің айтып отырған мәселе бойынша. Госуслуганы беру бар ғой. Ана қалам өшіп қалады ғой. Жоқ, ол уақытында оны фотоға түсіріп алу керек ау деймін. Қараңыз, қызмет дұрыс. Өзінің белгілі бір бюджет алымдары бар, дұрыс па? Жаңағы водитель, жаңағы жүргізуші куәлігіне немесе жаңағы үйерде беріп алды ғой. Сам мен беріп өтеді. Ал 2000 теңгені ол жаңағы сіз айтып отырсыз ғой, машинаны айдағанда туалетке танимын. Білмейміз аны. Походу придумывать етіп отыр ғой. Өзі айтып түсіндіре алмайды. Не үшін 2000 теңгені алып отқанын түсіндіре алмайды. Түсіндіре алмайды. Скажите, вот вы как сотрудник, да, АДГС, по этой госуслуге, они имеют право с нас деньги просить?
За изготовление водительских прав только в госпошлинах предусмотрено. Все. Остальное там ксерокс, там, бурденки, завход, деген, платная стоянка, деген, жоқ уже жазылмаған. Я былай болсын. Сіздердің жаңа айтқандар бойынша, жаңа бірінші 2000 теңге ақы төлеу мәселесі, біз оның қосы мәселе бойынша қазір хаттамаға кіргізейік. Одан кейін не бойынша? Сапа. Дәретхана, кезек мәселесі, осы реттелу бойынша кезек мәселесі. Одан кейін көліктердің сапасы. Техникалық қауіпсіздік мәселесі. Кені ішінің жүрісінің сапасы. Не таңбаласыз жоқ. Осы жерге жаңағы екінші тағы бір мәселе қойып қояйын. Онда жаңағы таңбалаусыздықтар бойынша, иә? Кенен тез-тез ішіндегі адамдар, бағана комиссия құрамындағы адамдарды өзгеріп тұру керек ау деймін да. Например, ана айтарға соның қызметіне айтамын да, сен қанша уақыт болды десем, ашылғалы бері жүрмін дейді. Мен кеше соның бастығын айтып едім десем, маған ескертіп еді. Полиция департаменті. Ауыстыр мен адамды деп айтып едім дедім. Ол жерде соның баласы чисто как канцелер. Транспорт, Аппарат, қоғамдық өкілдерді шақырыңыздар. Қоғам өкілдерін бақылауға кесіңіз. Жоқ қой, кіргізбейді ешкімді. Олар бәрі. Біз бүгін тек анау танығаннан кейін бәрі қорқып есікті ашып отыр. Ашыңдар есікті. Былай болсын. Сіздер осы Түркістанда тұрасыздар ма? Жоқ, Шымкентте. Біз қазір осы мәселелерді дайындайық. Содан кейін тиісті өзінің құзыретіне сәйкес әрқайсысына жібереміз. Сосын жаңағы сіздер тағы бір мәселені айттыңыздар иә, сыбайлас жемқорлық мәселелерді. Бірақ ол бойынша енді нақты бағаны беру керек оның бұл информацияны антикорға жеткізсеңіз. Жоқ, біз жеткіземіз. Оның осындай қабылдаудың қорытындысы бойынша жаңа осындай мәселелер айтылды деген мәселені біз өзіміз жолдаймыз. Вот осындай мәселе. WhatsApp нөмірі дейміз. Ондай болатын болса 702. Менде бар еді. Сіз ана құжатта нелеріңізді, атжөндеріңізді толық әдемілеп айтып жазып берсеңіздер, жаңағы азаматтар қабылдау бойынша ғой. Сол жерде біз сол жерде нақты көрсетуіміз керек та, осындай қабылдау болды сіздерден де қоғам өкілдері ретінде. Бұл бойынша сіздерге біз қазір хаттама дайындайық, хаттаманы сіздерге жібересін, көресіздер. Сол бойынша біз осындай қабылдаудың, азаматтар қабылдаудың негізінде осындай уәждер айтылды. Осы бойынша тиісті заңнама аясында шешім қабылдау үшін уәкілетті органдарға жолдайық. Сосын өзіміз тарапымыздан мына мәселе бойынша да біз сұраныстар жолдайық. Жақсы ма? Сол. Енді сіздерге осындай мәселені көтеріп елдің арасында жүргендеріңізге рахмет айтамын өз атымнан. Бірлігі елдің мәселесі, ол қашан да жоғары тұру керек қой. Әр жағдайда. Конечно. Сондықтан бәрлесіп халық ел деп сондай бір парасаттық адами парасаттылық танытсақ еліміз дұрыс болады деп ойлаймын. Бұл әрбір азаматтың борышы ғой. Біздің де сол мақсатымыз осы, елге адал қызмет ету. Судың да сұрауы бар дейді ғой қазір. Сондықтан біздің жасап отқан жұмысымыздың бәрінің сұрауы бар. Егер кейде ойлайды заң көрмей қалуы мүмкін деп. Бірақ Құдай көреді ғой бәрібір сіздер әрқаңызды. Сондықтан мен өзімнің принципім сол. Бәрібір Құдай көреді істеген әрекетіңізді. Сондықтан заңның аясында әділ шешім қабылдауды негізгі құндылық, негізгі принцип ретінде біз ұстанамыз. Мен оны департаментте осыны айтамыз, департаментте сол жолда жүреді. Президентіміз айтпақшыдай, мемлекет естуші болу керек дейді ғой қазір. Естуші болу керек. Бірақ енді соңғы жаңағы елдің мәселесін осындай өздеріңіз сияқты азаматтар қозғап жатса, ол бір жағынан дұрыс деп ойлаймын. Біздерде оң шешімін тауып жатса, оның жағдайы. Иә, сондықтан енді құрметті. Если вы на своем уровне, да, области, если вы не примете какие-то меры, мы будем вынуждены уже тогда в аппарат президента, что толку здесь нету. Әркімнің енді өзінің белгіленген заңға берілген құзыры бар ғой, сол құзырынан ешкім ашып шыға алмайды. Біздің де өзіміздің белгіленген құзырымыз бар, соған сәйкес жұмысымызды атқарамыз. Ал енді жаңағындай қаржылық, республикалық деңгейде бюджет мәселелері, мысалға корпорацияның жұмысындағы мәселелерге оған енді біз баға беруіміз енді қиындау болады. Сондықтан ондай мәселелерді біз енді өз деңгейімізде әрине көтереміз мәселе. Мақұл, сіз жаңа госкорпорация бағанағы цондағыларды, например, не үшін туалетке мен келдім, цоннан қызмет алуға келдім да, менде карточка бар. Карточка бар. Ақша жоқ, наличие. Қазір соған үйретіп отыр ғой жаңа цифровизация. Әжетханаға шықтым деп тұр, 50 ақ теңге. Кіргізбей жатыр. Апай кіргізбей жатыр. Мен айтамын, бұл күн балансында десем,
Biz sonuna katsın. Onlar da ya, Jeki ne bu? Yüdügün sonunda, mahal karçıkı berin desem, karçıkı almayımız değil. Простой пример. Бул маселени не истейм, баклаш кешкан ба? 8-чи маселе. Баклаш кешсе тагы штраф салат. Цоннун баштыгы айтты, бул бир басында тегин деп деди. Тегин деп биздер келгенден кийин ақы болду. Ол акча кимге кетип атыр? Автовокзал. Кайда кетип атыр? Канат. Акылы. Цоннун ичинде ма? Иә. Хош, кайда бар? Бар. Бүгүн алып тастаган болмаса эң биз кече бир шулап. ЖД вокзалдарда да акылы, кээ бир ЖД вокзалдарда. Жақсы, рахмет енді сіздерге. Енді сіздердің жаңағы нелеріңізге, инстаграмдарыңызға жазылып қой керек болып тұр онда. Көріп отырайық өзіңіздің телефондарыңызды осы мәселеде. Жоқ, егер сіздер жақтан жаңалдегідей мысалы, егер халықтың жаңалдегідей сұрақтары болса, вопростары болса, үндеулері болса, жалобалары болса, қараймыз дейтін болсаңыздар, хабарда боламыз. Телефондарыңызды бәрін беріңіздер. Біз бір-бірімізді неміз алса, егер түсінген үшін алғысымызды білдіреміз. Осы мәселелерге кері байланыста болып тұрсақ.